30 жылдарда ізі бар бейбіт күнде қоғамдыға қалтықсыз қызмет еткен Көшербай Ысқақ ұлының 100 жылдық мерейтойын туған жері Төлеби ауданы атап өтті. Жаңа жол елді мекенінде ескі шарасында білім ұясынан еңбек ардагерінің өнегелі өмірі өрнектелген көрме бұрыш ашылды. Сондай-ақ Қазақ СССР-ның жоғарғы кеңесінің халық депутаты болған тұлғаның аты тарих пәні кабинетіне беріліп отыр. Көшербай Ысқақовтың есімі өткен ғасырда кеңес одағына жақсы таныс болды. Бүгінде оның көзі кеткенімен елдің қамы үшін атқарған істері елдің есінде. Қайраткердің туған жері ел ағасының 100 жылдығын естен шығармады. Алдымен зират басында рухына Құран бағыштап, артынша білім ұясында рухани танымдық шара өтті. Ысқақовтар әулетінің демеушілігімен жаңа жол мектебінің кең дәлізінде апталдай азаматтың ғұмырының әр кезеңінен сыр шерткен көрме бұрышы ашылды. Ұстаздықтан бастап аудандық партия комитетінің бірінші басшысы қызметін атқарған тұлға есімінің тарих кабинетіне берілуі де жайдан жай емес. Өскелең ұрпақ төл перзентінің толымды істерін білсін деген мақсатта беріліп отыр. Ұйымдастырылған шарада ел ағалары Көшербай Ысқақұлы туралы лебізін білдірді. Бірінші кезекте қоятыны елдің ауызбіршілігі. Ел аман болсын, ел бірге жүрсін деген сияқты бір уақытта мен ол кісіден байқаған емес бір. Мен деген сөзді, мен мынаны істедім, менің кезімде былай болды, мен солай жасап едім дегенді естіген емес. Есімде Асанбай Асқарович біздің облыстың басшысы болып тұрған кезде, бір үлкен бір заводтың директоры бір жиналыста сөз шығып, Асанбай Асқарович, мен мынаны жасадым, мен мына орысша айтып отыр, мен мынаны жасадым, енді мынаны жасамақшымын, енді мен мынаны жасамақшымын деген уақытта сөзін бөліп, есіңде болсын. Ол орысша сөйлеп жатқаннан кейін ол я деген көп болып кетті де, я деген әріп алфавиттегі ең соңғы әріп деді. Я дегені мағынасы да соны білдіреді. Я демеу керек, сен бір өзің бол, соның бәрін жасай алмайсың, біз де керек, сенің қасыңдағы адамдар сен сол ел болып жасап жатыр деп. Ал сол сөзді мен кейін естідім, ал оға дейін осы Көшербай ағада мен бірнеше рет байқағанмын соны. Мен соны сөйттім, мен ана жақта жүргенде мен де кеше былай қалған жоқта дегенді естіген емес. Біз осылай жасап жатырмыз, ел солай жасап жатыр. Мінекей осы мәселе естен шығармайтын нәрсе. Бізге сондай керек қазір. Ол кісіні сыртынан естіп жатамыз, мектепті бітірген кезімізде де, институтта оқып жүрген кезімізде, одан колхозға келіп жұмыс істеген кезімізде ол кісінің, ол кісі үйтіпті, ол кісі бүйтіпті деген әңгімелерді естіп жататынбыз. Бізге, біз аңыз адам едік. Бізге, біз үшін аңыз адам болды. Баяғыда Жүсіпбек Аймауытовтың айтатын сөзі бар. Қазаққа аюдай ақырған басшыдан түкке тұрмайды деп айтады. Ерінбей, жалықпай, бақырмай, шақырмай. Жұмыс тындыратын азаматты табу қиынның қиыны деген. Міне, бұл кісі дәл сондай азамат болған. Көзіне мейірім, алақанынан ырысқұт, қабағынан шапағат төгіліп тұратын, жан жағын жадыратып жүретін үлкен азамат деп түсіндім мен. Сондықтан бұл мектептің атын беру керек ағайындар. Ол кісінің төрт ауданды бастық болған азаматқа осы жасаған құрмет аз ағайын. Ысқақовтың іздері Түркістан облысының 4 ауданында сайрап жатыр. 1962-1963 жылы Киров Жетісай аудандық атқару комитетінің төрағасы, 1963-1983 жылдардың арасында Жетісай, Киров, Сарыағаш және Мақтаарал аудандық партия комитетінің бірінші хатшысы қызметін атқарған. Оқу ұясының қарлығаштары ел ағасының ерлік жолдары мен қоғам үшін жасаған жұмыстарын әнге арқау етсе, бірі жырға қосты. Соның бірі шөбер Нұрасыл Ысқақов. Көшербай Ысқақұлының шөбересімін, атым Ысқақ Нұрасыл болады. Атамның жасаған еңбек жолдары бізге үлгі өнеге. Мен сол атама қарап бой түзеймін. Сол атам сияқты халықтың баласы, елге, елдің перзенті болуға тырысамын. Салтанатты шараға қайраткердің қарындасы Зина Зиябекова да қатысты. Еңбек жолын қалыптастыруда жол көрсеткен ағасы жайлы естеліктерімен бөлісті. 26-шы съезге делегат болдым. Сол кезде Көшербай көкеммен бірге бардық екеуміз. Бір ауылдан екеуміз деп қуанып, мені жаңа қарындасым екеуміз барып жатырмыз деп жаңа не алатын.
ақылын айтып маған қамқоршы болып жүрді. Үлкен азамат ол кісі, елдің азаматы, не деген жаңағы көп жерде еңбегі сіңген. Көшербай атамның еңбегі зор ол кісінің, енді қанша жерде еңбек етті. Ол кісінің атына берсе лайықты деп ойлаймын өзім. Төле би ауданы Жаңажол ауылының перзенті 19 жасынан еңбекке араласып, бейнеті мол маңдай тердің бағасын ертеден бағамдап өскен еді. Сұрапыл соғыста солдат қатарында ерін жаудан қорғап, жеңісті жақындатуға үлес қосты. Отанға оралған соң ағарту саласының шамын жақты. Міне, сол кезден бастап Дінмұхамед Қонаев, Асанбай Асқаров пен бір үзеңгіде ұлт үшін қызмет атқарған Ысқақовтың тағылымды еңбек жолы тарих парағына жазылып бастады. Кеңестік жүйенің көлеңкелі тұстарын қаймықпай ашық айтуының нәтижесінде Қазақстанның біраз аудандарын Өзбекстаннан қайтарып алуға үлес қосты. Одақ көлемінде көтерген мәселесі оңынан шешілді. 1971 жылы Киров ауданы, қазіргі Асық Ата жері картамызға қайта қосылды. Ол кісі тарихта өшпес із қалдырған азаматтардың бірі. Сонау Ұлы Отан соғысы кезінде 42 жылы соғысқа аттанып, сол жылы жарақат алып, елге қайтып келіп, осы мектепте Төле би ауданы Жаңажол орта мектебінде мұғалім болып, еңбек жолын бастап, содан ары қарай жаңағы партия жұмыстарына жұмыс жасап, елге адал қызмет еткен азаматтардың бірі. Сол кезде орталық комитетінің бірінші хатшысы Ділмұхамед Қонаев, облыстық партия комитетінің бірінші хатшысы Асанбай Асқаровпен бірге қоян қолтық жұмыс жасаған азамат. Бүгін мына ел болып, жұрт болып, осы елді мекеннің азаматтары болып, облыстың белсенді азаматтарының қатысуымен осындай мерейтойды атап өтіп жатырмыз. Жиында Көшербай Ысқақұлының есімін оқу ұясына беру туралы ұсыныс айтылды. Мұны аудандық мәслихат төрағасы қолдайтындығын жеткізді. Бұл шараның мақсаты да, мәні де бұл болашаққа тәрбиелік маңызы бар ғой деп ойлаймын. Білмейтін жастарымызға, балаларымызға аталарының қандай болғанын білдіру. Бүгінгі таңда мектепке атауын беру мәселесі жөнді көтеріліп жатыр қазір. Бұл мәселе ауданда біз хабардар мәселе. Біз аудан басшылығы бұны толық қолдаймыз. Әрине республикалық ономасиялық комиссияда бұл қолдау тауып жататын болса, мен ойлаймын, осындай азаматтарды қолдамағанда біз кімді қолдаймыз ғой деген ойдамын. Білім ошағындағы шарадан соң Ысқақовтар әулеті ауыл мешітінде ас берді. Бүгінде тамырын тереңге жайған алып бәйтеректей, біріне әке, біріне аға болған ел ағасының көзін көрген, тәлімін алған ұрпағы батыр да қайраткер болған азаматты мақтан тұтады. Келешек ұрпақ бұл кісіні біле бермейді. Өйткені кейінгі ұрпаққа біз оны осы мектепте тарих пен география пәні кабинетін осы сынатынан берілгені кейін осы кісінің ұрпақтары, яғни бізді Исақовтар әулеті дейді, солар ұйымдасып бір кабинетті безендіріп, қазір заманауи неменен безендіріп, қазір біз сол мектеп басшыларына, мектеп әкімшілігіне өткіздік. Кейінгі жас ұрпақтарға ол кісінің өскені, жүрген жүрісі, мынау істеген қызметтерінің өзі үлкен өнеге тәрбие болып табылады. Мысалға сол ол кісі мынау Мақтарал, Сарағаш, Жетісай, Киров бұрынғы 4 ауданда 21 жыл бірінші хатшылық райкомның ауданның бірінші хатшылығында қызмет істеген. Ол кезде мысалға ол кеңестер одағы кезінде біздің оңтүстік Қазақстанның бүткіл мақтасын сол 4 аудан өткізіп отырған. Былайша айтқанда ол көкеміз 21 жыл сол жерде бірінші хатшылықта істеген кезінде Қазақстанның намысын мақта жағынан қорғады деп айтуымызға болады. Жүріп өткен жолдарын өнеге тұтамыз. Тәлім тәрбиесі бізге өте мол деп айтамыз. Отан алдындағы еңбегі ескеріліп, 3 рет еңбек қызыл ту, Октябрь революциясы, 1-ші, 2-ші дәрежелі Отан соғысы орденімен марапатталған. Төле би, Киров, Мақтарал және Сарағаш ауданының құрметті азаматы атанған Көшербай Ысқақұлының 100 жылдығын туған жері осылай атап өтті. Өзі өмірден өтсе де артында өнегелі із қалдырып, еңбегі мен қызметі, кішіпейілділігі мен жанына жақын тарта білетін жылылығын елі естерін шығармайды. Арайлым Әпсағат, Рауан Амангелді, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.